қайырлы күн, құрметті көрермендер, эфирде ұлттық жоба бағдарламасы сіздермен бірге әдеттегідей Диана және Елена. Бүгінгі шығарылымда біздің Шымкенттің шырайлы орындары мен тарихқа толы мекендерімен таныстыратын боламыз. Сонымен қатар Шымкентке келген туристерге арнайы қызмет көрсететін визит Шымкент орталығының қызметімен таныстырамыз. В сегодняшнем выпуске мы посетим уникальное место, с которого началась история Шымкента. Оставайтесь с нами, впереди вас ждет много полезной информации о нашем солнечном городе. Друзья, хотите познакомиться с Шымкентом поближе? Тогда вам в Шымкала. Исторический центр под открытым небом притягивает все больше туристов. И даже если вы коренной житель Шымкента, то вам тоже нужно обязательно посетить этот объект и узнать много интересного о третьем мегаполисе. Археологов, именно с этого места и началась история Шымкента. Цитадель – археологический объект страны, внесенный в государственный список памятников истории и культуры местного значения. Комплекс раскинулся почти на 5 гектарах. В первозданном виде восстановлены лестница надежды, башня любви, башня алхимиков, старинные печи для обжига и приготовления пищи. Многие строения цитадели возвели по восстановленным схемам, фотографиям и рисункам. Толщина культурных пластов на городище составляет в общей сложности 14 метров. Раскопки здесь ведутся еще с 50-х годов прошлого века. Именно результаты исследований дали археологам основание утверждать, что Шымкенту 2200 лет. С каждым годом объект привлекает все больше иностранных путешественников. Например, во время съемки мы познакомились с туристами из Германии. История такая богатая, я бы так сказал, пока гид маленько рассказывал. Я, конечно, уши настроил, но все это запомнить и все это так, это маленько сложновато. Но я не хочу тут паниковать, мы приехали как туристы, и я нисколько не сожалею. Такая своеобразная природа, и люди, и гостеприимство, культура, и письменность. Я пока скажу так, что надо учиться еще многому. Каждый народ по-своему богатый, и поэтому надо друг друга беречь. Я считаю, будет нам всем веселее. Здравствуйте, как вас зовут, как ваши дела? Здравствуйте, все отлично. Вы были в Шымкенте? В Шымкенте я впервые. Как вам погода? Мне нравится погода, солнечная и немного ветрено. И это отлично, главное, не холодно. Что вы думаете об этом объекте? Очень удивительное место. Да, первый раз, а вы знаете, у нас в детстве мама похоже такое готовила. Такие в жире тоже так, варила такие. Похоже очень. Ностальгия по детству, да? Да, да, похоже. Вам понравились баурсаки? Да, мне очень понравились баурсаки. Я первый раз в Казахстане и первый раз пробую национальную еду. Есть очень много причин, почему стоит посетить Казахстан, а завтра я поеду в Алматы. Друзья, знакомьтесь, Асем Аманулаева, экскурсовод культурно-исторического комплекса Шымкала. Здравствуйте, Асем, как дела, как настроение?
Спасибо, хорошо. А расскажите, вот сколько в день экскурсий вы проводите обычно? Ну, где-то в среднем 4-5 экскурсий. А сколько по времени длится экскурсия? Около 45 минут. Вы нам тоже, пожалуйста, сегодня проведите экскурсию для наших телезрителей. Расскажите, а что интересного таит в себе это такое историческое древнее место, как цитадель? Во-первых, город, сам город состоит из трех частей: цитадель, Шахристан и Рабат. На данный момент сохранилась только цитадель и шахристанская часть города. В основном поток туристов у нас интересует именно цитадель. Почему? Потому что именно тут у нас находится зороастрический храм, Испиджаб-Сайрамская колонна и исторический музей артефактов. Далее хочу отметить, что культурно-исторический комплекс Шымкала является охраняемым археологическим объектом Республики Казахстан, который был внесен в государственный список памятников культуры и истории. Долгие десятилетия на это место не очень-то обращали внимание, но на самом деле этот объект является ценнейшим объектом нашей страны. Раскопки этого города начали вестись с 50-х годов прошлого века, и именно эти раскопки дали археологам утверждение о том, что городу Шымкент не менее 2200 лет. То есть 2200 лет назад уже здесь было население, жил народ. Также хочу отметить, цитадель – это самая укрепленная часть города, которая приспособлена для самообороны. То есть здесь именно в цитадели жили военачальники, ханы, султаны. Все правители именно в цитадели жили. В Шахристане тоже также довольно богатые, зажиточные горожане жили. Асем, расскажите, а что больше всего интересует туристов? То есть, может быть, возле какой даже локации они останавливаются, изучают? Туристов в основном у нас интересует зороастрический храм, колонна Испиджаб-Сайрамская колонна, исторический музей артефактов и раскопки, которые начали вестись в 50-х годов прошлого века. Теперь перейдем к цитадели. Это самая интересная часть города. Это место, то есть, никого не оставит равнодушным. То есть, даже я считаю, что каждый коренной житель города Шымкент должен посетить хотя бы раз в жизни это место. Пойдемте. Давайте перейдемте. Вот мы и добрались до цитадели. Здесь считается самой высокой точкой города Шымкент, то есть отсюда видно весь город Шымкент. У нас на территории находится два бинокля, можете посмотреть. И воочию, да, увидеть всю красоту нашего Шымкента. Да, конечно, вид потрясающий, действительно, весь город как на ладони, поэтому я даже думаю, сюда можно прийти в первую очередь, даже просто посмотреть и полюбоваться на наш город. Следующий объект – это Испиджаб-Сайрамская колонна, датируется 1054 годом. Ее привезли из мечети Идрис Пайгамбара, Идрис Пророка, который был построен, у него есть мечеть, который был построен в городе Сайрам. Здесь есть надписи, которые были написаны на арабском и на куфском языке. То есть здесь есть надпись «Аллах Мухаммед, его пророк». «Аллах, нету Бога, кроме Аллаха». Все еще люди с разных стран приходят и поклоняются ему. То есть в основном это женская половина. То есть женщина приходит и загадает в основном женское счастье. Незамужние хотят замуж выйти, вот детей просят. И, обнимая камень, поклоняются камню. К нему, да, можно прикасаться, да, обнимать. Ну, прикасаться, давайте и мы загадаем желание, да, самое такое сокровенное. Здорово. Вот такой вот чудесный камень, который исполнит ваше желание.
друзья, ну вот наша экскурсия подошла к концу. Асем, огромное спасибо за то, что уделили время, нам все рассказали, показали. Очень интересное место, и всем нашим телезрителям, гостям города прям рекомендую прийти сюда и узнать о Шымкенте намного больше. Спасибо, Лена. Спасибо, что посетили наш культурно-исторический комплекс Шымкала. Спасибо всем туристам, жителям города за то, что они посещают наш городок. Хочу сказать, что мы работаем, начиная со вторника до воскресенья, с 9 утра до 6 вечера. Стоимость билета для взрослых 500 тенге, для иностранцев 1000 тенге, а для детей 100 тенге. Хочу пожелать вам удачного дня. Приходите еще раз. Будем ждать вас. Большое вам спасибо. Енді біз қазір туризм маусым әлі жалғасып отыр ғой. Біздің оңтүстік 300 күн шуақты күн жылы деп айтамыз. Енді біздің басшылықтан бастап өзімізге дейін жоспарланған шараларымыз бар. Сол жыл басынан бері біраз атқарылды. Тағы жыл соңына дейін атқаратыны бар. Енді бұған дейінгі біз өткізген шаралар ол көбіне сервистік қызметтер бойынша, яғни туристік индустрия өкілдерінің ол бізбен жаңағы тығыз қарым-қатынаста, олардың мысалы гид экскурсоводтарға, қонақ үй бизнес өкілдеріне және ресторан әкімшілік өкілдеріне олармен шетелдік және отандық коуч-тренерлерді әкеліп 100 күндік практикалық сабақпен, теориялық сабақпен және шеберлік сағаттармен семинар-тренингтер өткіздік. Одан қоса енді қаламызды, оңтүстігімізді жарнамалау мақсатында көптеген арнайы ақпараттық турлар, блог-тур, оның ішінде де шетелдік және отандық тревел блогерлерді және бәрін қамтамасыз етіп, оны іске асырдық. Енді алдағы уақытта тағы бір пресс-тур деп аталады. Соған сол үрдіске ұқсайтын оғында көбіне мынау теле бағдарламаларға республикалық және халықаралық теле бағдарламаларды тарта отырып, Шымкент қаласының нысандарын жарнамалайтын боламыз. Ол нысандарда да ол жыл сайын болатын біздің негізгі функциялардың бірі. Ол әр шараға, ол әр ақпараттық турға біз мынау бағдарламаны да өзгертіп отырамыз. Яғни көбісі біле бермейтін локацияларды, нысандарды әлі ашылмаған деген сияқты. Мысалы үшін Сайрам тұрғын алабы бойынша арнайы біз экспедиция өткіздік. Жаңа тарихшылар, археологтармен, сіздердің әріптестер, журналистермен бірге арнайы экспедиция өсіп, жаңа маршруттар ашып, сол бағытта да бағдарламаларға қосамыз. Өндірістік бағытта болсын, жаңа кәсіпорындар, медициналық сауықтыру бойынша санаториялар, енді гастрономиялық өздеріңіз білесіздер, сол бойынша қаланың мүмкіншілігі өте көп. Соны барынша біздің негізгі ақпарат орталық болғасын, функциямызға сай мынау отандық және шетелдік нарыққа мүмкіндігінше көрсете біліп, басты мақсатымыз осы қалаға туристі тарту, оның санын жылдан жылға арттыру. Енді жаман емес, мынау пандемиядан кейінгі қаншама ішкі туризм жақсы бет бұрыс алды, оның статистика бойынша да жылдан жылға ол көбейіп, ресми статистика оны айқындап береді. Мысалы үшін шетелдік туристер бойынша былтырғы жылдан 2 есе, әлі жыл біткен жоқ, 2 есе туристердің саны өте көп. Мысалы 9 айлық есептік көрсеткіш бойынша бізде 2 қонақ жүйесі бар. Мынау арнайы шетелдік туристер келген болса орналастыру орындарына тіркеледі. Соған біз қарап, сол платформадан қарап жаңа ғана статистикаға қарасақ 25 мың шетелдік турист келген қалаға. Енді анау ресми статистика, біз мынау арнайы статистика департаменттерге жүгінеміз, біз ол толық нақты цифрлар өте кешек береді. Жаңағы орналастыру орны бойынша оны да аламыз, алдағы уақытта бөліп жатамыз. Жылдан жылға мынау көрсеткіш өте жақсы. Қазір біздің ақпараттық орталықта өзіміздің барлығына белгілі біздің ресепшн немесе ақпараттық дүңгіршектеріміз бар. Соған біздің менеджерлеріміз туристерге қызмет көрсетеді, яғни ақпарат береді. Соны біз
күн сайын нау келетін туристердің саны күн сайын артып жатыр. Ол тек қана нау Орта Азия емес, Азия емес, жаңа Европа, Ресей болсын, тіпті нау ұзақ Латын Америкасы болсын, басқа елдерден нау Бразилия, Аргентина, Австралия, барлық құрлықтан, барлық елдерден туристер келіп жатыр. Енді бізде айтым ғой, Шымкент қаласында нау мегаполис алғаннан бері нау инфраструктура мүмкіндіктер артып, нау туризм потенциалды артуда. Оған қоса бағыты көптерін, менің ойымша көбісі нау көбісімен сұхбаттасамыз, статистика қарайтын болса, көбісі мынау бізде жаңағы іскерлік туризм дейді ғой, жаңағы іскерлік бағытта келеді. Одан кейін мынау біздің Шымкент қаласының орналасқан орны бойынша да өте бізге тиімді туризмге, мынау айналамызда Ташкент, Ұлы Жібек жолы болған маршруты, оңтүстігінде Түркістан бар, сонымен көбіне мынау бірлескен трансшекаралық бағытта, яғни бір турист шетелдік туристке сол тек қана Шымкент қаласы емес, Ташкентке келуі мүмкін, Таразға мүмкін, соның бойында біздің Шымкент қаласында да қамтиды. Оның оларды қызықтыратын әрине қазір туристердің талғамы жылдан жылға жоғарылап жатыр. Баяғыда жаңағы бір қонақүйге барып, ел көріп, жер көріп фотоға түсіп ол қызықтан қалып жатыр. Яғни мықты саяхатшылар, көп саяхаттанушылар ол сол елдің көбіне тарихы, мәдениеті, дәстүрі қызықтырады. Сол өзгешелігі, жаңағы менталитеті сол бойынша біздің оңтүстікке сол біздің әдет құрып салт дәстүрлеріміз бағыт бойынша гастрономиялық бағытта қызықтырады. Жаңағы айтып отқан іскерлік туризм көбіне. Әрине уақыты ұзақ мерзімге жоспарласа, әрине экологиялық бағытта біздің қаламыздың сыртында ол бізге Түркістан облысына да қарасты болса да, мынау қаншама біздің ұлттық парктер, қорықтарымыз бар, арнайы табиғи нысандарға болып та соқпай кетпейді. Тамаша, келген 25 мың адамның қаншалысы бірге үмітке жүгініп, біздің осында жүгініп көрсетіп берген мақсатта, табиғи нәрсенің мақсатта өздеріне экскурсия. Енді біз біз енді арнайы енді көмек ретінде сұраса, енді бір экскурсия жасап сұраса, біз енді тегін жасап береміз. Ал бірақ жарнамалап тегін экскурсия әрбір туристке істейміз, өйткені жаңа бизнеспен қарама қайшы болады. Арнайы жаңа блог тур, пресс турларға міндетті түрде ол жаңағы қалаға кез келген бір делегация келсе, бір қай сала болсын бір форум өткізсе, оған келген қонақтарына біз тегін экскурсия жасап береміз. Енді ол бізден көбінесе ақпарат, әртүрлі ақпарат, біріне жаңағы қонақ үй бойынша тіпті қарапайым такси шақырып беру, бірнәрсе Түркістанға жетіп алу, Ташкентке жетіп алу сияқты біздің менеджерлер қазақ тілінде, орыс тілінде, ағылшын тілінде сапалық қызмет көрсетіп жүр. Осының қазір біз арнайы туристерге бүкіл керек карталары, ақпараттар, брошюралар қосымшада береміз міндетті түрде. Сонымен қатар биыл жаз ыстық болды, бізде өзіміз бизнеспен бірге бірлесіп, өзіміздің қаламыздың өндіріс, су өндіретін өндіріспен келісімшарт жасасып, қонақ жайламыздарды әрбір келген туристке жаңағы кішкентай бөтелкемен су беріп жүрдік тегін, өйткені күн ыстық. Сонымен бір коллаборация бірлескен, оларды жарнамалап жаңағы ішкі өзіміздің өндіріс деген бір мақсатында солай туристтерімізді қолымыздан келгенше қуантып Шымкентке риза болып кететіндей, ол барып еліне айтатындай, достарына айтатындай, туысқандарына айтатындай сондай бір қолымыздан келгенше әсер қалдыруға жұмыс жасап жатырмыз. Біздің шаралар бойынша ма іске асыратын? Біз жылдың басынан біз енді өзіміздің бекітілген жаңағы жоспармен, жаңағы басшылықтың тапсырмасымен бекітілген жоспарлардың бір 70-80% іске асырып тастадық. Енді біз жоспар бойынша да жұмыс жасаймыз, және кез келген қалаға бірлесе өтетін шаралар, мысалы туризмге байланысты тапсырмалар түсетін болса, оны да қоса атқарамыз міндетті түрде. Жаңадан идея келіп жатса, немесе бір оқиғалы бір мерекелерге байланысты, басқа оқиғаларға байланысты әртүрлі бір жағдайлар болып жатса, оған бойынша шаралар өткіземіз. Бағдарламалар, жаңағы айтып өткен бағдарламалар көбіне енді алдағы уақытта көбіне мынау басқарманың жоспары бойынша да біраз туризмді дамытатын фестивальдар мен шаралар бар, оған да бірге қатысамыз, өзіміздің тарапымыздан бірге қосып. Тағы бір екі үлкен біздің іс-шарамыз бар, ол
қолөнершілерге арналған көрме жасаймыз. Екіншісі мынау жалпы туризм дамытуға форум жоспарда бар. Оны біз енді өзіміздің әріптестерімізбен қазір ақылдасып отырмыз. Мүмкіндігінше өзіміздің функциямызға туристік ақпарат орталықтарда жинап, халықаралық деңгейде бір мүмкін бір семинар өткіземіз, мүмкін бір конференция өткіземіз. Диана, честно сказать, я сегодня сама почувствовала себя туристом, посетила такое уникальное место, как Цитадель. И я думаю, что знакомство с третьим мегаполисом должно начинаться именно с этого исторического объекта. Я дұрыс айтасың, Елена, мен де осы шығарылым барысында Шымкенттегі осы туризмнің дамуына қала әкімдіктері үлкен үлес қосып жатқанын байқадым. Және кез келген туристтің Шымкентке келуіне кеңес беретін едім. Дорогие друзья, приезжайте в Шымкент и знакомьтесь с нашим городом. А мы увидимся в следующем выпуске. С вами была Диана и Елена. Всем пока-пока. Сау болыңыздар.